үйленбей жетіп киімдердің көбісі қара еді. Мен ойымша қара түс жақсы көреді едім. Одан бөлек бордовый цвет жақсы көреді. Ақ, қара, черно-белый. 38 деймін, 38. 39 шығар. 39-40 шығар. Қоңыр. Қоңыр. Палау. Любой тамақ жей береді. Мен істеген. Бірінші егіз болса дейміз, бірақ былай үшеу, төртеу деп ойлаймын. Құдайдың бергені, бірақ көп балалы болғанды қойымыз. Қалай елестетеміз? Күшті деп ойлаймын, жақсы болатын сияқты барлығы. Бос уақытымыз көп, бос құшақтасып жата беретін сияқтымыз. Пенсиядан. Көп балалы ата-ана немерелеріміздің жанында бірге отырғанымызды елестетемін. Жүрегінде иманы болды сөздің шыны. Басында сөйлескен кезде көбінесе общий темамыз бірінші иман жайлы болды. Одан бөлек маған деген көзқарасы ерекше болды. Одан бөлек тәрбиесі маған қатты ұнады. Осы қасиеттері қатты ұнайды өзіме. Көзің әдемі, сөзің әдемі, жап-жарық нұрлы, жүзің әдемі, анамнан кейін өзің әдемі, еркелеп күлген кезің әдемі. Внимание жақсы біледі, қыздарды сыйлай біледі. Ер мінезділігі бар. Өзінің саған бой қатты айтпаса да, взглядпен дейма, солай. Еркелеп күлген кезің әдемі, анамнан кейін өзің әдемі, еркелеп күлген кезің әдемі. Жаным жүректің сырын білдің, жаураған жанды жылындырдың, сүю дегенді ұғындырдың. Ойнап тұрғанды әсем шашың желменен, қоңыр көзіңе сәл қарасам емделем, жаным мен мұндай сұлулықты көрмеген. Көзің әдемі, сөзің әдемі, жап-жарық нұрлы, жүзің әдемі, анамнан кейін өзің әдемі, еркелеп күлген кезің әдемі. Көзің әдемі, сөзің әдемі, жап-жарық нұрлы, жүзің әдемі, анамнан кейін өзің әдемі, еркелеп күлген кезің әдемі. Көзің әдемі, сөзің әдемі, жап-жарық нұрлы, жүзің әдемі, анамнан кейін өзің әдемі, еркелеп күлген кезің әдемі. Анамнан кейін өзің әдемі, еркелеп күлген кезің әдемі. A broken heart is all that's left. I'm still fixing all the cracks. Lost a couple of pieces when I carried it home. I'm afraid of all I am. My mind feels like a foreign land. Silence ringing inside my head. Please carry me, carry me, carry me home. I've spent all of the love I saved. We were always a losing game. Small town boy in a big arcade. I got addicted to a